Жалпы үндеуге мен ойлаймын бүкіл Қазақстан халқы қосылып отыр. Қазір кез келген індетті мынандай қиын заманда бірліктің арқасында, елдің ынтымағының арқасында жеңіп шығуына мен сенімдімін. Біздің нұротандықтар әрқашанда халықпен бірге болған, кез келген мәселеде, кез келген қиындықта өздеріне міндет, жүк алып, оны абыроймен атқара білетін азаматтар біздің қатарымызда молшылық. Енді ел болып, осындай үндеуге өздерінің үнін қосқан азаматтар бүгін келіп отыр. Бұл азаматтар, бұл акция ары қарай да жалғасын табатынына мен кәміл сенемін. Бізде қайратты, жалпы қайсар мінезді, намысты, ел үшін, жер үшін, жалпы Қазақстан үшін жанында аямайтын азаматтар өте көп. Қазір біздің барлығымыз бірігуіміз керек. Жұмыла көтерген жүк жеңіл деп бекер айтпайды. Соны бүгінгі алғашқы бізде осы үндеуді қолдап келген азаматтарға сөз берсек, өздеріңіз барлығыңыз танисыздар. Қасымызда Әшкүл Жәлелқызы Оспанәлиева отыр. Осы кісі бастаса, ары қарай жалғасын айта беретін. Құрметті бүткіл қазақ елі, біздіге ойламаған жерде жаңағыдай ауыр келді ғой, індет келді. Бірақ дегенмен де Алла қолдап, әйтеуір ол індет ары қарай жаңағы көбеймесе екен деп тілейміз. Сондықтан да жаңа айтып отырмыз ғой, міне қазақтың қандай жағдай басына түссе де біз қазақпыз. Біздің жанымыз қазақ, қанымыз қазақ. Яғни біз бір-бірімізге осындай кездерде ауызбіршілігіміз, ынтымақтастығымыз, бауырмашылдығымызды осындай кезде көрсетуіміз керек. Сондықтан да бүгінгі күнгі алғаш тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың үндеуін бір кісідей бәріміз қолдаймыз деп сенемін. Әр қазаққа дендеріне саулық тілеймін. Бұндай індет, бұндай ауру біздің қазақтан аулақ болсын. Іргелеріңізге сәттілік, мол табыс, дендеріңізге саулық тілеймін. Мен Анарбеков Нұрпейіс, бүгінгі осында отқан еліміздегі үлкен қауіпті, қатерлі жағдайға үлкен үлесімізді қосуға, осы елдің, халықтың осындай коронавирус инфекциялық ауруларына шалдыққан жағдайда бүкіл қол ұшымызды беруге, жәрдем беруге үлесіміз қосып отқан осы азаматтардың біріміз. Сондықтан мен ойлаймын, осы қазіргі қиын жағдайда барлығымызды біршілік, тіршілікпенен бірігіп, бір жағадан бас қолдан жеңіс шығарып дегенде үлкен шараларды атқаруымыз өзі қазақтың ер азаматтың міндеті деп есептеймін. Сондықтан осы бүгінгі таңдағы 155 елдің ішінде біздің Қазақстанда осындай коронавирус шалдыққан халқымызда үлкен қауіп қатер түсіп тұр. Сондықтан қолымыздан келгенше жәрдем беріп, осы болдырмауға, осының алдын ала шара қолдануға үлкен септігімізді тигізсек дейміз. Себебі қазір біз елбасымыздың жариялаған төтенше жағдайында елімізде үлкен шаралар атқарылып жатыр. Оның бірі мынау студенттер оқу саласында алыстан қашықтықта саттарып осындай жұмыс оқу саласына жалғастыру. Екіншіден мынау медицина саласында, одан кейін мынау құқықтық саласында үлкен іс-шаралар атқарылып жатыр. Осылардың бәрі біздің еліміздің экономикасын дағдарыстан ұшыратпауға күш салып жатқан үлкен іс-шаралар деп есептеймін. Сондықтан біздің әрқашанда осындай
қиын қатал жағдайда еліміздегі азаматтарға үлкен үлес қосуға шақырамыз. партиясының төрайымы жаһандық пандемияға айналған коронавирус індетіне қарсы осы бастауыш ұйым партиясының ұйымдастырылуымен азғантай болса да бір халық үшін, қазақ халқы үшін көмегімізді тигізсек деп бірқатар жұмыстар атқарып келеміз. Бұл вирустан барлығымыз бірге, қазақ халқы болып бірге ұйымдасып осылай бір жағадан бас шығарып, бір жеңнен қол шығарып бірге күресіп, жеңіп шығамыз деген үміттемін. Құрметті қазір сіз айтыңыз, перебивкамен толтырыңыздар ғой. Құрметті отандастар, шымкенттіктер, мынау елбасымыздың бүгінгі жариялаған үндеуін толығымен қолдаймыз. Қолдай отырып бізде атсалысып соған қатыссақ деген ойымыз бар. Мынау бүткіл әлемді және де елімізге келіп отырған бүгінгі мына коронавирус індетіне қарсы мынау біз ел болып, кәсіпкерлер болып, содан соң елімізде аз қамтылған отбасылар, әлеуметтік отбасыларға және де жалпы медициналық қызметкерлерге өз қолғабысымызды тигізсек деп отырмыз біз. Құрметті шымкенттіктер, жалпы қорытындылайтын болсақ, елдің басына күн туған кезде осындай барлығымыздан бірлік, ынтымақ, тәртіпті талап етіп отырған уақытта біз бір қолдың жұдырығындай жұмылып кез келген қиындықты бірге өткеру керек. Бүгінгі келіп отырған, бүгінгі үндеуді қосып отырған, үндеуге қолдау көрсетіп отырған нұр отандықтарға үлкен алғысымызды айтамыз. Өздеріңізге белгілі біздің атақты меценатымыз, Нұр Отан партиясының беделді мүшесі Қайрат Молдасейітов 20 миллион теңгені аударды. Осы жерде отырған Рашкүл Жәлелқызы бүгін 5 миллион теңге аударып отыр. Анарбеков Нұрпейіс ағамыз 5 миллион теңге аударып отыр. Артқұрылыс компаниясының атынан Төлендиев Ануар 5 миллион теңгені аударып отыр. Ал бастауыш партия ұйымының атынан 500 мың теңге WhatsApp арқылы хабарламаның арқасында жиналыпты. Бұл дегеніміз елдің бірлігін көрсетеді. Бұл да қаржының көлемінде емес, адамның көңілінде. Ел үшін, Қазақстан үшін, қазақстандықтар үшін әркім өзінің үлесін қосу керек деп ойлаймын. Бұл жерде қарапайым шаруадан бастап үлкен бизнесменге дейін әркім өзінің шамасы шақырына қарай көмектесу керек. Көмек негізі, бұл көмек біздегі Шымкент қаласындағы әлсіз топтарға, көп балалы, жағдайы өте күрделі отбасыларға, мүгедек жандарға және де қараусыз қиын жағдайға түскен қарттарымызға бағытталады. Бұл көмек
соның ішінен қорға жиналған қаржының арқасында біздегі дәрігерлерді бүгін осындай қиын кезеңде түн демей күн демей жұмыс жасап жатқан дәрігерлерімізді қолдауға жұмсаймыз деген ойда. Бұл қаржының барлығы Шымкент қаласы әкімінің тапсырмасымен құрылған арнайы қорға аударылатын болады. Ол жерде арнайы комиссия құрылған, сол комиссияның шешімімен қаржы жұмсалатын болады. Біздің нұротандықтардың негізгі мақсаты, міндеті осы жұмысқа, осы қаржы жинауға, қорды мүмкіндігін молайту үшін жұмыс жасайтын боламыз. Біздің Нұр Отан партиясының қатарында осындай дархан азаматтар көп, сенімдімін. Осындай пресс-конференцияны біз боламыз, немесе жаңағы әлеуметтік желі арқылы осылай аяқтасақ. Сосын енді өздеріңіз әрқайсысынан бөлек-бөлек интервью алатын болсаңыздар, көріңіздер, себебі қазір әр канал кімге қандай перебивка керек. Барлық оңтүстікке қарап тұр ғой, сіздер